Президент жолдауында мұғалімдердің біліктілік деңгейін ұлттық біліктілік тестілеу арқылы анықтауға назар аударылды. Махамбет Өтемісі атындағы Батыс Қазақстан университетінің 4-ші курс студенттері мен магистранттары Юстади білім орталығында ұлттық біліктілік тестіне дайындық жасау мақсатында алдын ала сынақтан өтті. 2018 жылдан бастап педагогты аттестаттау рәсімдерінің жаңа форматы енгізілді. Осыған байланысты министрлік нормативтік құқықтық құжаттарға өзгерістер енгізу бойынша жұмыс жүргізді. 2021 жылдан бастап педагогикалық жоғары оқу орындарының түлектері үшін ұлттық біліктілік тестілеуінен міндетті өту нормасы енгізілді. Аталған шара түлектердің құзыреттілігін растауға және білім беру ұйымдарын білікті жас мамандармен қамтамасыз етуге мүмкіндік береді. Юстади оқу білім орталығында бізге осындай мүмкіндік беріп отқан университетімізге рахмет айтқым келеді. Осылай ұлттық біліктілікті тест тапсырып жатырмыз қазір. Осы біліктіліктің арқасында біз нәтижесінде біз қанша жинағанымызды біліп, сонымен жұмыстанатын боламыз ары қарай. Жоғары оқу орындарының түлектері ұлттық біліктілік тестілеуін тек қана бір рет тапсырады. Алайда Махамбет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан университетінің басшылығы түлектер тестілеуге психологиялық тұрғыда дайын болу үшін университет қаражаты есебінен алдын ала тестілеу сынағын ұйымдастырды. Тесттің барлығы 110 балл жинауға тиісті, 100 сұрақ, 2 блоктан тұрады. Бірінші блокта бұл арнайы кәсіптік пәндер, екінші блокта педагогика бойынша және оқыту әдістемесі бойынша әр мамандыққа беріледі. Осы кәсіби біліктілігін арттыруға өте көп орын берілген. Бұнда 70 сұрақ, 70 сұрақтың көпшілігінде 7 немесе 8 жауаптардан 3-еуі дұрыс болуы мүмкін. Сондай күрделендірген тесттер кездеседі. Болашақ мамандар ұлттық біліктілік тестілеу арқылы қарым қабілетін анықтап, білім деңгейін дамытуға мол мүмкіндік алады. Әдлет Ешанов, Алмас Адетов, Алтынбек Абделов, Ақжайық телеарнасы.